Сабас өрфіңіз қайырлы олсын бүгін мартының 21-сі. Қырым ишғалінің 753 күні. Сонки әдесе вақаларының заман тақымы таныш етежек. Бүгін Ростов вилаятының Донецк шерінде Савченканың махкеме ұқымыны сеслендірежеклер. Махкемеде білдіргене көре ішке 2 күн айрылажақ. Радио Свободаның малюматына бинайен ерлі сакинлер акцияларыны азырламаға істейлер. Русия махкемесіне қол тұтмақ үшін девлет мөсеселерінде çalışқан хадимлеріні топлайжақ олалар. Украин фальжилеріні есе Русия территориясына ебермеділер. Фальжилер 6 саат девамында ФСБ хадимлерінің қоныштылар. Екінші Украин фальжилер тақымыны есе тоқтатмаға қиын олажақ, чүнки олар Украина президенті Петр Порошенконың эмірі Донецк шеріне ел алдылар. Тақымға депутатлар ведигер халқара тешкелатларының азалары кіре. Март 19 күні Истанбулда юз берген теракт Ислам девлеті террористик тақымның азасы тарафындан тешкел етілді. Бұны Түркия ички ишлер назиры Эфкан Ала білдірді. Қатырлатамыз, жұма әртесі күні Истикляль соқағында террорист ось озыны патлатты. Патлав нәтижесінде 5 инсан эляк олды, да 36-сы зарарланды. Бұндан бір қач күн евелсі есе март 13 күні Анкара мерkezінде Түркия баш назирінің офисі янында автобус турақында да бір патлав юз берген еді. О заман патлав нәтижесінде 37 инсан эляк олды, 125 ise yaralанды. Şahsın emniyet ya da jandarmamızda bana verilen bilgi herhangi bir arama kaydının bulunmadığı yönündedir. Şu ana kadar konuyla ilgili 5 gözaltı olmuştur. İşgal etilgen Kırımға Suriye'den onlarının arbini ketirdiler. Bu ақында matbuat konferensiya devamında Birleşken Milletler Teşkilatı'nın Ukrayna temsilcisi Vladimir Yelchenko bildirdi. Diplomatının qayt etkenine göre bu malumat resmi olmağan menbalardan bildirildi. Şartlarının malumatına göre Ahmezcid ve Ahyarga tabutlar kele. Қырым СИЗОсы 2 кере зияде толдырылған. Берілген малюматларға көре, Қырым СИЗОсы 817 инсан üçün белгіленген. Шымды есе анда 1500-ге яқын мабуз болуна. Жезаланғанларының чоқысы Ахяр сакинлерідір. Ләкин ишғалжилер рухтан түшмелер яқын вақытта Ахмезжид колониясының территориясында 366 ер üçün белгіленген да бір тақиқат изоляторыны açmaға істейлер. Ahmezcid'de İcat adlı medeni merkezinde Hayriye yarmalığı geçti. Tedbirinin teşebbüsçileri Kırım Tatar gönüllü teşkilatlar oldu. Yarmalık devamında istegenler çölmekçilik, ebru, nağışlık gibi master-klaslarda iştirak ettiler. Bundan da gayrı yarmalıkta milli orbalarda koklalarını, feslerini, milli sautlarını satın almağa mümkün edi. Teşkilatçılarının aytkanına göre bütün toplanған paralar hasta balalarının tedavilenmesine yollanılacak. Алышты янында Куру Озен көйінде Наврез байрамыны қайт еттілер. Байрамда Қомшы Күчік Озен, Улы Озен, Тувақ көйлері ве Қырымның дегер көй вешер сакинлері иштирак еттілер. Мұсафірлер үшін белі Қырым татар ойын тақымлары, татлы сес ярышының финалистлері иштирак еттілер. Байрамны Хазине Milli Merkezінің ярмалығы яраштырды. Мұсафірлер үшін пля ве Қырым татар milli yemekleri тақдым етілді. Байр байрамыны Херсон вилаятында да қайт еттілер. Генический районның Новоалексеевка Меденевінде байрам тәдбірлері кечті. Ерлі мемориет, ерлі меджлес ве Қырым татар жемайчылығы эсас тешкелятчылары олдылар. Мұсафірлер үшін концерт ве Қырым татарларының ижады тақдым етілді. Мы показали объединение всех структур и объединение народов. Это говорит о чем? О том, что мы строим новую Украину. И придет то время, что освободим аннексированные территории, освободим оккупированный Донецк. И мы будем вольно, свободно праздновать такие праздники в Крыму. Бұл сонки хаберіміз еді, сізге қайырлы күндер тілейміз. Көрішмек үзре.